Қарағандыда көп қабат үйлердің бірінде тұрғындар бірінші қабатта бизнесін жүргізген өзге мекеме үшін артық ақша шығындап келген. Үйдің қажеттіліктер үшін төленетін сома түбіртекте әдеттегіден тіпті 2-3 есе артығымен көрсетілген. Енді тұрғындарға ақшаларын қалай қайтарса болады. Құзырлы органдар бұны қалай түсіндірді? Келесі бейне материалда. Зубайра Есенова кеншілер даңғылындағы 52 А мекен жайындағы көп қабатты үйдің тұрғыны. Зейнеткер жалпы үй қажеттілігіне төлейтін сомманың адам шошырлықтай өскендігін айтуда. Бұндай мәселеге жалғыз бұл кісі емес, екі блоктың тұрғындары да тап болған. Осыдан бір жыл бұрын көп қабатты үйдің бірінші қабатын Дания Рет дүкені жалға алып кәсіп бастаған. Сол уақыттан бері 500 теңгелік төлем жүйесі 3,5 мың, тіпті кейбір пәтерлерде 5 мың теңгеге дейін өсіп кеткен. Бұрын мен анау ескі үйде тұрғанда по республике всегда счет 14-15 келетінді. Қазір ең аз келгенде 25 келеді, 36 келеді, да? И түсінбеймін мен енді. Менде телевизор да жоқ, вайфай да жоқ. Бір холодильник, и сонша төлеймін, кімге айтуға білмеймін. Өзі мынау корзинаның артында анау біздің участокқа бардым. Это вы разбирайтесь свыше деді, мен білмеймін кімге баратынды. Бізге кімнің мына Данияриеттің сонген мына жерде не бар, анау донор хаус дейтін. Солардың да несі бар, вентиляциясы күні-түні жұмыс істейді. Мысалы, түнде өшірмейді, түнде өшірмегеннен кейін оның счетчиктардың несі, анау показаниясы соны бізге алып келеді. Бұл ретте кәсіпорын басшылығы шоттарды төлеуден бас тартып отырған жоқ. Бастапқыда Дания Рет дүкенінің құжат жинаудағы кейбір қиындықтары кесірінен ұзақ уақыт бойы дербес шоты болмаған. Араға біраз уақыт салып бұл кәсіпорынға 1,700,000 теңге көлеміндегі шот келген. Бұл үй жаңа салынғаннан кейін бұны документациясы бәрі дайын болған жоқ ең басында. Одан кейін документациясын бәрін дайындап келген кезде уже бізге жаңағы шот келді. Шот на оплату дейді ғой. Сол келген кезінде 1,700,000 болып келді. Біз ол 1,700,000-ді төледік, жаптық, шегі бар қолымызда. Кәсіпорын ұзақ уақыт бойы жиналған қарыздарын толықтай жапқанымен тұрғындардың мәселесі шешілмеуде. Себебі оларға тек бір айлық есеп қайтарылған. Енді тұрғындар мәселе толықтай шешілгенше коммуналдық қызметке ақша төлеуден бас тартып отыр. Объем, который потребил. Данияр Ет, тұтынған көлем әрбір абонент бойынша ақша айырмасын қайта есептеу түрінде бөлінді. Бұл тарифтің айырмашылығы ғана. Бар болғаны осы, бірақ қайта есептеу жасалды. 8,000 теңге кері қайта есептеу соммасы. Үйдегі есептегіштерден көрсеткіштерді алу жүйесі қазір қашықтықтан жүзеге асырылады. Біз электр энергиясын өткізетін және есептегіштерден көрсеткіштерді алатын ұйыммен байланысып, түйінді мәселенің шешімін сұрадық. Қарағанды қаласының қалалық коммуналдық шаруашылығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі энергияны беруші ұйым болып табылады. Яғни барлық тұтынушылар, барлық тұрғындар Қарағанды жылусбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен электр энергиясын жеткізуге шарт жасасады. Олар жылу өткізуге ақша төлейді. Біз өз кезегімізде энергия беруші ұйым ретінде Қарағанды жылусбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үшін электр энергиясын тасымалдаймыз. Сондықтан барлық заңды сұрақтар пайда болған жағдайда тұрғындар аталған компанияға жүгінуі керек. Алайда осы үйдегі ортақ қажеттілік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен Қарағанды жылу ұсбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің байланысына кедергі келтіргендей. Барлық құрылымдар кондоминиум объектісіне сілтеме жасауда. Қысқасын айтқанда тұрғындарға көмектесе алатын жалғыз мекеме осы дейді. Организация энергосервис. Энергосервис атты ұйым бар. Бұндай жұмыстармен солар айналысады. Білуімше, олар есептеп бере алады. Соларға жүгіну керек. Олар не істеу керегін айта алады. Мен бұл шаруаның сарапшысы емеспін. Қазіргі уақытта тұрғындардың ортақ қажеттілік сомасы өз пәтерлеріне қарағанда электр энергиясына жасалатын шығындардан бірнеше есе көп. Неліктен бұлай орын алды және кім жауапты болуы керек әлі де түсініксіз. Жандос Бақытұлы, Шалқар Алтынбеков, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.